ауыл шаруашылығының үлкен проблемасы екеу. Субсидия менен статистика. Министр айтат, берем дендігі жылы, 24-ші жылы 601 миллион дайындап қойдық дейді. Ну, опять он лукавит. Меніңше, субсидия дәл қазір қолы жеткеннің ғана ала алатын дүниесіне айналған секілді. Біз оны қанша рет министерствоға да айттық, осындай неге эфирге де шығардық, бірақ ешкім құлақ сабатқан жоқ. Ана көкелер рұқсат бермейді, мынаны жасайын десе, мына министрлік қол қоймайды, сонымен шимай шатпақ дүние. Президент айтты октябрьде, адай жолсын пародаға шығарыңдар деді. Уже бір жыл болатын болды, әлі шешілген жоқ. Алға қарай жылжуымыз керек қой. 30 жылда бергенде қашанғы тұрақтап тұра береміз. Армысыздар, бұл Ел кезет ақпараттық порталының подкаст таймы. Оның жүргізушісі мен Дәнеш Асқарбекұлы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз Қазақстанның мал шаруашылығы мәселесінің жай-күйі төңірегінде болмақ. Студиямыздың қонақтарын таныстыра кетейін. Қазақ мал шаруашылығы және жемшөп өндірісі ғылыми зерттеу институтының жылқы шаруашылығы бөлімінің меңгерушісі Дәурен Сыдықов мырза. Және мал табу кезет сайтының құрылтайшысы әрі фермер Ербол Әбдірейім мырза. Қош келдіңіздер. Кеңес үкіметі кезінде мынандай бір ұран болды, оны жақсы білесіздер. Қой санын қателеспесем 50 миллионға дейін жеткізу деген үлкен ұран болды. Соған бір жете қабыл жиналып қалған кезде 90-шы жылдардың тоқырауы басталды. Оның алдында Алаш үкіметінің басшысы Әлихан Бөкейханның жақсы сөзі бар ғой, қазақ көтерілу үшін алдымен ауыл шаруашылығының ішінде мал шаруашылығын көтеру керек деп. Қазақ өзінің қолы аузына жеткен кезде, яғни осы ауыл шаруашылығы арқылы дамыған кезде ғана біз өте қуатты ұлтқа, мемлекетке айналамыз деген. Ал қазіргі таңдағы біздің жағдайымыз қандай мал шаруашылығының? Содан бастайық. Енді мал шаруашылығының жағдайы қазір жаман емес деп айтсақ, енді өтірікші болмаймыз. Қойдың саны 20 миллион асты. Енді оның қой саладағы специалистер точно анық біледі. Мен просто білемін 20 миллион асқаны. Жылқы саны 3 миллион асты. Статистика бойынша 3 миллион 300 ба сондай болды жылдың басында. Соған қарағанда енді жаман емес деп ойлаймыз. Бірақ енді малдың саны өсіп жатыр да, сапасы өспей жатыр. Сол жағына мен мысалы ғылыми қызметкер болғаннан кейін сол жағына біз көбірек көз саламыз да, соған әлі көңіліміз тоймай жатыр. Анау асыл тұқымды жылқы, қой, сиыр дейміз ғой. Сол жағынан бізде жұмыстар өте былай қарағанда алға басып отқан жоқ. Мысалға FAO дейді, Всемирный организацияның, солардың сөзі бойынша, солардың несі зерттеулері бойынша, мысалға популяцияда племенной поголовье дейді ғой, асыл тұқымды малдың саны басы 7%-тен аз болса, ол популяцияда ешқандай ондай асыл тұқым жұмыс жүріп жатыр деп айтуға болмайды дейді, ол ұят дейді. Тұқым аза бастайды, сапа төмендейді. Ол жерде оның сапасы ешқандай жақсармайды дейді. 7%-дан асты төмен болса. Бізде Қазақстанда мысалы жылқыда міне племенной деп атаймыз, асыл тұқымды жылқының саны 3.5%-тен аспайды. Сонда біз оны бүкіл қазақтың жылқысының сапасын көтеріп жатырмыз деп оған айтуға біз шамамыз жоқ. Тек қана саны бар, саны бар, сапасы жоқ. Мысалға жылқы келсек, жылқының сойылатын анау европейский норма дейміз ғой, қазір біз енді шетелге міне көз бұрып отырмыз ғой. Европейский норма жылқының тушасы, сойылған тушасы 200 килодан кем болмау керек. Біздің Қазақстан жылқының тушасы статистика бойынша 160 килодан аспайды. Мысалға, ол уже стандартқа сыймайды, бір стандартқа келмейді. Мен бір осыдан 5-6 жыл бұрын бір бизнесмен жігіттермен біраз араластым. Олар Италиядың анау колбасный магнаттары бар екен, олар 100 жылдық, 200 жылдық тарихы бар кісілер. Солар колбасаны, не бір қымбат колбасаның ішінде 30% жылқының еті болу керек екен. Мінесі бойынша, стандарты бойынша.
олар заинтересованы Қазақстанның именно жайылып атқан жылқының мінесін, тушасын, охлаждённый, замороженный емес, охлаждённый тушасын алуға. Бірақ былай-былай зерттеп-зерттеп көрді, біз оған да ақша төлемейміз деп. Қазақстан бір-екі партия жасайды, үшінші партия келгенде тоқтап қалады. Неге? Бізде ондай сапалы жылқы жоқ деп олар ойлайды. Неге? Оларда ана завод болғаннан кейін поставкасы беспрерывный болу керек қой. Ол даже Италияға емес, мен вот Москвадағы жігіттермен сөйлестім. Москва облысында Рязанда Всероссийский институт коневодства деген бар. Сол жақта Зайцев Александр деген директоры, сол біздің мінемізбен нұсқамыз бойынша Москвадағы колбасын заводтарға барды. Оларда небір колбасаларды жылқы етінен жасайды екен. Ішіне 30%, 20% қосып. Бірақ еттің бәрін неден Мексикадан алады екен. Сонда айтты, Россияда жылқының еті арзан. Подмосковьеде пәленбай жылқы бар. Соны алмайсыңдар ма деп, оны бизнесмендер сұраса, бизнесмендер бізге ондай проблема керек жоқ деп. Оны кім сояды, оның ветеринар сертификатын кім түзілейді. Бізге Мексикадан проще уже мінелған фасованный, бүкіл обвалканы өткізген таза етті алу, мейлі екесі қымбат болсын. Сол бізге өте выгодно. Үш қандай басымыз ауырмайды, сертификатымен аламыз да, мінеге колбасамызды қоса береміз. Сондай сияқты вопростар көп. Ол мен Россияны айттым, басқаны айттым, а Қазақстанда ол проблема вообще көтерілген жоқ. Мысалға да, ондай технология бізде жоқ бізде. Сіздің ол ақыры осы сапа мәселесінен бастадық қой, қателеспесем осыдан бір 7-8 жыл бұрын Бахрейннен ресми үкімет делегациясы келді. Қазақстаннан қой етін импорттау мәселесі бойынша. Өйткені Бахрейн сол кезде қателеспесем жылына миллиондаған тонна қой етін Австралиядан импорттайды екен. Түс анау Австралиядан импорттағанша мынау салыстырмалы түрде жақын Қазақстаннан ет алып көрейік деп келді ғой. Сол келген кезде олардың таң қалғаны біріншіден ветеринарлық сертификат болсын, басқаның бізде жолға қойылмағаны. Яғни ол малды сою процесіндегі кемшіліктерге олар бастарын шайқады. Иә, дәстүрі жоқ. Қой етіне олар әрине сөзсіз өте дәмді екен деді, алуға құлшыныс та білдірді, тек мына осы кемшіліктерді біз айтқандарды түзетсеңіздер деді. Бірақ біздің тараптан екінші бір мәселе шықты. Ол Бахрейндердің ұсынған ақшасы Қазақстандағы қой етіне деген бағадан төмен болды да. Сондықтан біздің жергілікті фермерлер ол бір Бахрейнге соншама көптеген талабын орындап, арзанға ет сатқанша, одан да алтын ордаға қымбатқа сатайын деді. Соны сұрақ туады. Ал қойдың басы 20 миллион дейміз. Онда неге бізде ет қымбат? Ол жағын неге кім біледі енді? Малтабу сайтының құрылтайшысы ретінде бәлкім сіз білерсіз осыны. Ауыл шаруашылығының жаңағы мәселесі деп отырсыздар ғой. Ауыл шаруашылығының мәселесі қай салада болса да проблема. Енді ауыл шаруашылығымен айналысып жүрген жігіттер жақсы-жақсы мамандар бар ғой, олар да бір салмақты ойларын айтып жатыр. Менің өз басым 18 жылдан бері айналысып келе жатырмыз. Малтабу сайтыменен біраз адамдар біледі, қолданады. Содағы жинаған тәжірибемізден көрініп отырған нәрсе, ауыл шаруашылығының үлкен проблемасы екеу. Субсидия менен статистика. Жаңағы статистика біздің ауылымызда бір малшының 100 қойы болатын болса, бір ЛПХ-ны. Біз менің айтып отырған өкіметтің көзіне тыс қалған жай ғана бір үйдегі шаруашылықтар. Есепке кірмей қалған. Солардан жаңа әкімат келіп сұрайды ғой, қанша қойың бар сен деп. Біздерде қазақтың салты бар, малдың санын айтпайды деген бір. Екіншіден бұлар налог жинайын деп келді деп. Бұл налогшылар дейді тағы. Сенбеушілік. Сенбеушілік. Мемлекетке сенбеушілік. Әкімді көрсе, бір жау көргендей болатын стереотип бар қазір. 100 қой болса, 48 қойым бар деп жазғызып жібереді. Жаңағы әкім келеді тағы районға береді, бәрін қосқан кезде қысқартып-қысқартып жарты бағасын береді. Ол жағы облысқа барады, республикаға барады, сосын республика үлкен тендер ойнатылған кезде жаңағы обязательный вакцинирование вакцина салатын вакцинаны сол статистикамен алып келеді. Жаңағы 48 қойдың вакцинасын алғызады. Тендерімізді өзіңіз білесіз. Анау бар, мынау бар, бармақ басты көз қыстымен оның жартысы келеді. Жартысы келген кезде жаңа 48 қойды бүткіл районға көбейтеді деген, мал аз екен ғой, үш ветеринар жетеді осы районға деп
üç ветеринар болып қойды. Оның біреуісі әйтер зарплатқа жазылып отырған адам, екіншісі қой танымайтын, үшіншісі тағы да бір таныс арқылы кірген ветеринарлар. Сонымен жаңа вакцинирование ол қалды бәрімен, жаңа сапа жағында. Обязательно вакцинирование деген жоқ. Жаңа аусыл аурулары шығып жатыр, біресе ана жерден шығып жатыр. Біз бұны айтқанның өзі бір саясатқа жатады деген, біз Малтау сайтының Инстаграмына қойған кезімізде ауданның главный врачы звондайды, оны алып тастаңдаршы деп сондай деңгейге жеттік. Көрдіңіздер ме? Жаңағы аусыл ауру деген бұл вакцинаға жататын аурулар екен. Иә, обязательно вакцинация. Ол шығарға болмайды. Жаңағы мал ауырған кезде малшы, фермер өзінің жаңа проблемасымен өзгені қалады. Өлген өледі, қалған қалады, выживать етеді. Оны қарап жатқан адамдар жоқ, үлгеріп жатса сойып, базарға да келіп жатқан шығар. Оны келіп жатса мен күмәндемеймін оны. Әлгі базарға келіп жатқан еттің тексергенін, тексермегенін өзі екіталай ғой. Сонымен ветеринария мен статистика өз бөлігімен тұр. Жаңағы субсидирование деген екінші проблемасы болып тұр Қазақстанның. Субсидия деген аты деген дардай, елдің бәрінің аңдығандары субсидия, бірақ ол бір жоқ нәрсе сияқты да, бір субсидия алайыншы деп талпынып көретін болсаң, ол бір құпия зат. Жылда өзгереді заңы, қандай малға қалай алу керек, не үшін беру керек, оны ешкім-ешкімге айтпайды. Беретін адамдардың өздері сұрап білуге күтіп отырады, хат келу керек, ақылдасу керек, заң шығу керек, ана құптау керек, мынау қол қою керек. Сол өмір бойы сондай күту үстінде отырған кезде мал тосып тұрмайды ғой, уақыт өтіп кетеді. Жаңағы қылшасының өзінің проблемасы субсидированияға қойып қойған, тұқымға бір бөлек береді, суғарушыға бір бөлек береді, удобрениеге бір бөлек береді, төртке беске бөліп тастаған. Сонымен ана мен де шет жағасын біліп қарадым, мисельхозда антикор келіп түсінбейді екен. Неге сен мына адамға үшке бөліп бересің? Мынау анаға, олар маман емес қой, неге бір адамға үш реттен төрт реттен бересің? Сол субсидияны жолға қоймай, біздің ауыл шаруашылық дамуы-дамымасы екіталай болады. Меніңше, субсидия дәл қазір қолы жеткеннің ғана ала алатын дүниесіне айналған секілді. Әрине. Өйткені көптеген фермермен сөйлескенде, қарапайым орта шаруа ешқашан субсидияға қол жеткізе алмайды, тіпті алуға міндетті, алуға тиісті субсидиясын 3 жылдап, 4 жылдап ала алмайды. Тіпті ауыл шаруашылығы министрлігімен соттасып жүрген кісілерді де жақсы білемін. Ал керісінше, жаңағы шетелден қымбат асыл тұқымды мал басын әкеліп, тек қана сол субсидиясын алу үшін ғана сол малды әкеліп, бизнеске айналдырған кісілерді тағы да білемін. Демек, субсидия механизмінің өзі мынау бастапқы идеясына мүлдем басқа бір құбыжық дүниеге айналып кеткен секілді. Әрине. Солай ма? Солай. Ол субсидияны енді оның бір қиындай кереметтей нәрсесі жоқ. Олар жаңа министрліктегі отырған азаматтарға бір ақыл үйретейін деп отырған жоқ. Олар біліп те отыр бәрін, қалай істесе дұрыс болатынын. Бірақ соған жасауға мүмкіндік беру керек қой. Олар да мынаны жасайын десе, ана көкелер рұқсат бермейді, мынаны жасайын десе, мына министрлік қол қоймайды, сонымен шимай шаппақ дүние. Әйтпесе, субсидия деген ең оңай дүние ғой, мінекей, 10 тонна ет өткіздің бе? 10 тонна етті 1,5 мың теңгеден өткізсек, үстінен тағы да қаншама үстемесі керек. Соны өлшеу керек та, өткізген өніміңе бер. Сосын кейін екінші субсидия алып отырсың ба? Субсидия алсаң, Қазақстанның нарығына ғана сат. Көкбазарға сатасың ба, Алтын Ордаға сатасың ба, жоқ, бір мясокомбинатқа өткізесің ба, оны шетелге өткізуге болмайды. Бір требование. Екіншісі, мынау оқытып отырған, дәкеңдер оқытып отырған студенттер бар ғой, соларды практикадан өткізуге мүмкіндік беру керек. Сен субсидия алдың ба, сен практиканттың ақшасын төлеп, бір ай ма, екі ай ма, қандай құжат қажеттілік бар, соны өтеп берсін. Ал алмаймын деген адамдарға бостандық беру керек, емін еркін. Субсидияңа рахмет, мен өзім малымды сатамын, лайықтап, жаңағы сіз айтқан сияқты. Біргемізде мына Қытай халқы тұр, қаншама миллиард халық, қаншама ет жейді. Ол Қытайға алысқа бармай-ақ, мына өзбектер былтыр малымыздың бәрін алып кетті, бітіріп кетті деп шулатып, біздің малымызды алып жатқан қуанудың орнына малымыз малсыз қалатын болды деп шулатық. Ол негізі бір балына кеткеннен кейін жаңағы шаруамен айналысып отырғанның бәрі ақымақ емес. Бәрінің біледі, Өзбекстанға қандай ет жақсы өтеді, қандай порода жақсы өтеді, қанша килограмм өтеді, соған ыңғайластырып, ары-артай малды соған арнап жаңа асылдандыру жөнінде мына институтта отырған дәкеңдердің бәрі забартонға алып қойған. Бұл кісілерге финансирование қай жақтан келіп жатқанын білмейміз. Бұл кісілердің келіп отырғандарына рахмет. Өздері күндерін өздері көріп аман есен. Жаңағы кез келген мал шаруашылығы деген бизнес қой, кез келген бизнестің жылжытушы күші двигателі ол ақша ғой. Жаңағы өндірген өнімін сата алатын болсаң, бизнесің жүреді.
бизнесин жүргөндөн кийин өзүңдүн керегиңди камтамасыз эткенден кийин ары карай малдын жагдайын жасай баштайсың. Жаңа корогопсуз сататындарга бересиң, малды асылдандыруу жөнүндө кармапроизводство мынаки даке осылай жылкыны кандай жем менен жемдесек жакшы шабатын болот, казысы калай жакшы байланат деген сурактар бул дакеңдерди өз эңгектерин сатууга мүмкүнчүлүк тууган эди. Сиздерге осылай жылкымды асылдандырсам деп келетиндер көп пе? Жок. Көп эмес. Бул вопрос кайтадан субсидияга тирелет. Жылкы саласында эки субсидия бар. Биринчи субсидия айгыр сатып алсаң, айгыр сатып алсаң бир айгырга айгырдын жасы 18 айдан 5 жашка дейин болу керек, 60 айга дейин болу керек. Жасы на момент продажи дейди го. И соган өкмөт 100 000 субсидия берет. Бир башка. Экинчи субсидия 60 000 60 теңге 1 литр эмнеге берет, сүткө. Сүткө берет кымызга. Бурунда кымыз деп жазып едик, азыр аны биз айкалап жатып, бул кымыз деген ол уже готовый продукт. Иә. Иә. Ол переработанный продукт. Бие сүтүнө деп жазылган деп. Иә. Сонун 60 000, ой, 60 теңге берет 1 литрине. Но жазып койган бир биеге 750 литрден артык субсидия жок деп. Мисалы сиздин биеңиз 1 тонна сүт берсе сезондо, только 750 литрга субсидия берилет, калганы уже как бы сверхприбыль болуп калат, он субсидия не субсидирует. Бәрбір ол акча бир биеге где-то 45 000 теңге чыгат экен, чыгат экен. Кешириңиз. Ол канча жетеди? Жаңа берет деген сөзге элдин баары берип жатыр экен деп калды. Жаңа субсидияны алуу үчүн жаңа фермерсиз го сиз. Сиздин бир юристиңиз болуу керек, бир бухгалтериңиз болуу керек. Жаңа экөөнүн ар бир акиматка тасып жүрөтүн водителиңиз болуу керек. Сол адамдар күрөгүгө жумуш иштөө керек. Анага байланбай справка керек, байланбай керек, ана бие сиздики экен доказывать этүү керек. Одан литр салынып жаткан доказывать этүү керек. Ону алып болганыңша шашыңа карап ана тууган колуң уже бие болот. Биеңдин өзгөртө экпети. Он чакты пункт бар. Дурус айтады Эркен. Он чакты пункт бар да. Ошол жерде мисалы предпринимательский акиматтын отдел предпринимательства предпринимательский кагаз алуу керек, что осындай чарбачылык эт пен сүттү өндүрүп атыр деген. Ол мине болмаса этот как предпринимательский номер болмаса ол да болмайт. Сондай нелер көп препондары. Экинчи субсидия мисалга айгырга берилген субсидия. Биз аны канча ирет министерствога да айттык. Осындай эмнеге эфирге да чыгардык, бирок эч ким кулак салып аткан жок. Мисалга шетелде алыска бармайк, мынау шетел деп мисалга Өзбекстанды айтпай ак коёк, Россияны айтайык. Россия үлкөн го энди да бизге караганда. Россияда мисалга биеге берет субсидия. И алардын субсидиясы эки ступенчтүү. Федеральный бюджеттен берилет, Москвадан бир субсидия берилет. И местный бюджеттен. Ар ол жакта федеративный мине го республикалар бар, ар республика. Мисалы биз калмактарга бардык, калмактын президенти биздин алдында сөйлөп атканда айтты. Калмактар аттан түшүп калды деди. Мен өз бюджетим, биз дотационный республика болсак да, бюджеттин шетинен кесип алып, наглым образом ар жылкы басына, ол кулум болсун, ану пишип турган мерин болсун да, бие болсун, жылкы басына биздин акчамыз сол 6-7 000 теңге жылына берип отурум дейт. Мисалга акиматта тиркелген 3 башчылыкка. Бул автоматически жылдын аягында ма, басында ма сол 6 000 теңгеден түшүп отурат счетуна. Жылкысы 5 баш болду ма, акиматтын несинде тур го, ИСЖ-сында. 5 баш болсо, 5 баштын акчасы түшүп турат. Автоматтуу түрдө ул кошумча кужат жыйнамай. Кошумча жыйнап, ол акимат эмне берет, акпарат берет, а бизде тем более аларда даже электронный система жок. Ашин кагаз система. А бизде общий ЕГОВ сыяктуу система бар го, ИСЖ деген система да. Ошол жерде ар жылкынын өзүнүн номери тур, ар сыйрдын козунун несин да. Сол уже абсолютно простой болот. Барат акиматтан справканы алат, палимбай, өткөзөт акчасын алып. И биз предлагать эткенбиз, биеге бериңдер субсидияны. Мисалы 20 000дан. Казыр бизде статистика боюнча 1 миллион бие бар. Ол биенин бир 70% туат. Отбивкага, отбивка дейміз ғой, бір 6 айлық кезге дейін соның тағы өледі, құрайды, сол 50%, сол 500 құлын қалады. Сол 500 құлынның 200-300-ы желінеді, сонда бізде жылда 200-300 бас міне саны өсіп атыр. Өсіп атыр, да? Біз айтамыз, если сіздер қазір, мысалы, мынау субсидияның бәрін алып тастап, биеге берсеңдер, бір 20 мыңнан или 10 мыңнан, ой, бюджетке қарап енді өздерің там депутаттар не шешеді ғой. Сонда у нас мынау мисалы 3,5 миллион жылқының ішінде аналық бас 30% бізде. 30%. Жақсы хозяйствода 35-40%-ға дейін жетеді, 40%-ға жетпейді. Жаман хозяйстволар 25%-ден аспайды.
Потому что жерде, мысалы, 100 бастың ішінде 25-30 бие болса, қалған тай, пай, айғыр, анау ат, малшының екі аты жүр ішінде, соның бәрі сол ұзын санға жатады. Оның бәрі не производственный нәрсе. Да? Сонда любой фермер 100 басты қалдырады, бірақ 100 бастың ішінде 80% бие болады. Соны тудырған біледі. Бізде мысалы статистика бойынша Минэкономразвитие бізге норма қойып қойған, әр Қазақстанның адамы жылына 73 кило ет жеу керек. Ол тауықтың еті, жылқының сиырдың бәрі, еттің бәрі соның ішінде. Соның ішінде орта есеппен, енді возрастный категорияға жатады, бірақ орта есеппен 15 кило жылқының еті болу керек. Енді бүкіл біздің статистика сойылып отқан жылқының санын жіберсек, біздікі статистика бойынша 7 кило ет жеу екенбіз біз. Жылқының еті. Ақы нормасының 49% не қыламыз. Біз енді қазір жылқының басын біз қазір даже 5 миллион көсірсек те, да? Бізге концепция жазған, біз сол концепция жазып, расчет жасадық. 5 жылдан кейін жылқының саны 5 миллионға жетсе де, да? Бірақ біздің норма потребление өспейді. Өспейді. Біздің халқымыз да сөйтіп өседі. И қайтадан сол 7 кілоға біз тірелеміз. Немесе, есе даже одан түсіп қалмасақ. Потому что сапасын көтермей, ол санымен біз қайда бармаймыз. Жылқышылар бір 3-4 топқа бөлінеді. Бірінші жылқышылар, олар бұрында ата кәсібі. Әкесі жылқышы болған, сондай атасы, сола сол малмен қалды, әкемнен қалған мал деп, да? Олар несін біледі, олар аз қалды, бір 10%-дай қалды олар. Екінші жылқыстап жүргендер, олар осы 2000 басында көп ақша тауып бизнесмендер. Көп ақшам бар, осыны осы ата кәсіпке салайыншы, жылқыға салайыншы деп, 500 жылқы алып, енді сол жылқыма не істерін білмейді. Чемодан без ручки. Оны сатшы берейін десе де, ол ақша болмайды, өз ақшасында шығарамайды. Оны бағайын десе, бақпаншы жоқ. Түдесуде проблема оған, проблема, құтыламай жүр. Үшінші, последний партия, олар қазір көбейіп отыр, саны 30%-ын асып кетті, бізге көп ондай жігіттер келеді, ол жаңа бизнесмендер. Олар уже ақшасын күніге санап отырады, калькулятормен, несімен, компьютермен, да? Олар именно жылқын алғанда уже қай жылқын алам, әр 10 жылқыдан таңдап жүріп, зорға біреуін алады, да? Уже олар конкретно бизнесмен жігіттер болса, современный бизнесмен. Оларға риза боласың. Олар прям сапасын жақсыратып, сүттігін тексертіп, қанын тексеріп, ауру болмасын деп бәрін алады. Но олардың екінші проблемасы, у них контролируемый бизнес болу керек. Олар күніге жылқысын санап отыру керек. Бәріне ашайын екіледі, бәріне міне қылады да, қойшының басынан таяқ ұстап отырады. И олар қалан жәніне жұмытса. 100 километрден артық қаладан артық кете алмайды. Рынктан алыстамақ. Иә, потому что олар контроль жасап отыру керек қой. Анау ол жаққа бет бағдарланың ар жағына кете алмайды олар. Сондықтан Қазақстанда 180 миллион пастбище бар бізде. 180 миллион гектар. Жайылым жер. Жайылым жер. Соның освоениесі жартақ. 50%. Бізде 50% не освоение. Жер жетпейді, шолып жатамыз бәріміз. Иә, 50%, 80 бір біле, почти 90 миллиондай жер бізде, да? Жатыр жер. Понимаете, ол алыстағы жер. Малдың саны аса бір көп те емес. Халқтың саны да аса көп те емес, бірақ жер жетпейді деп жырлаймыз. Жер, сол шолап атқан солар. Понимаете, шолап атқан солар. Ауылдың жанынан жер керек. 100 километр ауылдан асса олар, для них трагедия. Ойбай өлдік деп. Понимаете, шолап атқан солар. Тура ауылдың жанынан оларға жер қырқып беріңдер болды. Понимаете, бүгін. Я понимаю, ол приауылный пастбище деген баяғыда бізде Алимаев деген доктор наук болған, марқұм болып кетті, мықты кісі. Сол пәленбай жыл посвятил өзінің жұмысын приауылный пастбищен, деградацияларын. Сол айтқан ауылдан шыққан қойлар күніге соны таптайды, не қылады, ауылдың төңірегінде 5 километр жерде ештеңе өспей кетті. Құм басып кетті, не басып кетті, шаң басып кетті деп. Сол экологиялық проблема келді, да, сондай. Вот сондай-сондай мәселелер көп. Оны бір мәселені қозғап жіберсеңіз, артынан біліне береді. Яғни сіздерге күткен көп адам жоқ қой, иә? Яғни мынау сіздерден кеңес алатын адам саны аз бірақ. Аз, аз, иә. Аз. Жаңа аз болудың себебі көріп отырсыз ғой. Жаңағы мал шаруашылығының бір кереметтей пайда көріп жатқан жоқ. Мал шаруашылығы біз осы 30 жылдан бері үкімет ауыл шаруашылығына қандай көмек болды? Тек қана екі ақ сұрақ болды ғой. Ет қымбаттап кетпесін, нан қымбаттап кетпесін. Болды. Осыны тежеп қана отырды ғой. Басқа ешқандай бір кереметтей істер істеліп жатқан жоқ. Онда не? Мына қалада жүрген екі адам, үш адам арзан ет жесін, нанды арзанға алып жесін деп. Ал жаңағы бензин қымбаттаған кезде, киім қымбаттағанда, машина қымбаттаған кезде ешқандай өзгеріс жоқ қой. Мысалы, Хундай завод осы шығарып жатыр ғой. Мұны малшыларға, фермерларға жаңағы Хундай акцентті жарты бағасына берейік. Өйткені олар өндіріс жасап отыр.
На сондай-сондай бензинді туталқан шығарып саляркіні ескі кезінде төмендетеді ғой. Иә. Атағыдардай, бірақ алып жатқан фермерлер өзі санаулы ғана. Сондай-сондай шаруаларды жөнге келтіріп жатса, ауыл шаруашылығы дамитын потенциал бар шаруашылық қой бұны. Мана сұрағымды қайта қояйыншы, 20 миллиондай қойымыз бар дедік, иә. Енді аз көпті болсын, айтыр бізге өзіміз ішкі нарыққа жетеді ғой, былай қарасаңыз. Бірақ неге ет қымбат? Ет қымбат деп айтқанға болмайды, ет арзан деп айтамыз. Ет арзан. Жаңағы керісінше онда біздің табысымыз төмен болып тұр. Біздің табысымыз төмен болып тұр. Жаңағында жағдай жасалып, жаңағы статистика дұрысталып, жердің бөлінуі дұрысталып, жаңағы малдың бағасы дұрыс бағаға өтетіндей және қиналмай, бауыр мынаны сатып берші, делдалдарға жем болмай өнімін ешқандай кедергісіз сата алатын болса, осы ауылда жүрген адамдардың 20-30% таксовать етіп жүрген жігіттердің бәрі өз ортасына барып, жаңа мал шаруашылығымен айналысатын еді. Олар жаңа ет қымбат демей, етті тегін жейтін еді. Мына жерде жаңағы экологиялық проблема да шешілетін еді. Көріп отырсыз ғой, форманың бойында қаншама таксистер түтіндетіп тұрған. Солар мынау бір рахаттанып осы жерде бір керемет істеп жатырмыз деп отырған жоқ. Жаңағы ауылда мүмкіндік болмағаннан кейін амалдың жоғынан осы жерде тиын тебен тауып таксовать етіп жүргендер. Жаңағы сол жаңа таксистер, такси жүргізушілер неге ауылға барып мал шаруашылығымен айналыспайды? Ауыл шаруашылығын айналыспайдың себебі жер тапшы. Өте үлкен жер көлемдерін алып алған. Әлемде 9-шы орында тұрмыз, бірақ жер жоқ. Жаңағы жеріміз бар. Ауылға, жаңағы цивилизацияға жақын жерлерге таласамыз біз. Ар жақта бос жатқан жерлерді игеру үшін оған жолды салуымыз керек. Ешқандай кедергісіз жете алатындай және электричество, свет жүргізуіміз керек. Свет жаңағы бір тақырыпты қозғасаң ғой, электричество жетпей жатыр, тоқ күші жетпей жатыр. Жаңағы АЭС саламыз ба, жоқ, басқа саламыз ба деген соған кеп тірелесің. Көп адамдар неменен отыр қазір китайский генераторлармен. Ол енді қазіргі мынандай заманда генератормен отыру өте қиын нәрсе ғой, ол үшін өткен ғасыр өтіп кеткендей боласың. Жаңағындай жүріп келгеніңе жанар жағармайдың бағасы мынандай, иә. Жаңағындай жерді игеру жағын және дайын өнімін өткізуге ыңғайлы жағдай жасап қоятын болса, көп адамдар фермерствомен айналысатын еді. Сол кезде еттің бағасы арзандатуға болатын еді. Тұтынушылар, негізгі тұтынушыларға ол арзан баға болатын. Мына жақта жұмыс орындары болсайды, зарплат көбейеді, ана жақта өндірушілер көбейеді. Сол кезде экспортқа біз өзімізге жеткізе алмай жатқанымыз ұят. Мынандай жер көлемімізбен, мынандай тарихымызбенен біз өзімізден асырып шетелге экспортқа шығарып отыратындай деңгейде болуымыз керек. Мысалы, қарап көріңізші, мына белорусский продукты деп тұр ғой. Солар сол өз елдерінде өндіреді, өңдейді, затамаживать етеді, растамаживать етеді, бері қарата алып келеді. Біздің дүкендерді аренда жалға алып, біздің сатушыларды жалдап, сатып содан пайда тауып отыр. Сонымен сұрағым келгенде сол еді, былай енді қалжың деп айтатын болсақ, пайдалы жер қазбасы жағынан тек қана картопты ғана пайдалы қазбалардың бірін ретінде алсақ, сонымен ғана байып отырған былай Беларусь мемлекеті, бізде Қазақстанда қазір мына Еуразиялық экономикалық одақтан кейін көптеген дүкендерін ашып жатыр, иә. Беларус шұжықтары, Беларусьтің сүт өнімдері деген алақандай ғана мемлекет. Ұят нәрсе, ұяламыз. Иә, болото ғой, оларда асмер су ғой. Балтырдың үстінде сол. Сонда олар ол етті қайдан алып жатыр, қалай өндіріп жатыр деген сол сұрақ туады да заңда. Менің ойымша жаңа ұйымдастыруға байланысты ауыл шаруашылық министрі субсидияны дұрыс бөледі. Статистиканы біздікі сияқты азайтып, көбейтіп ондай жасамайды. Сосын кейін бір біздегідей Алматы, Астана деп 3-4 қалаға бөліп қойған жоқ, бүткіл мемлекетте шағын цехтар бар. Сосын кейін бізде стереотип бар, ауылда тұрғаннан кейін тек қана мал ғана бағуың керек. Ол жерде жаңағы жүн жуатын мини цехтар, топ шығарып, сыртқа шығарып, етті консервілеп, консервный заводтар ашсақ, тегі болмаса аудан орталықтарында, үлкен-үлкен аудан орталықтарында жаңағылар өнімін өткізе алатындай деңгейде болу керек қой. Вот сөзіңіз аузында, мен Беларусьтер тағы бір күні реплика тастайын. Белоруссияда ең басында олар мысалы совхоздарын таратқан жоқ қой. Иә. Бірақ олар енді жаңа неге кетті ғой бәрібір, да? И олардың бір нәрсесі, олар паспорт села деген бар оларда. Любой ауыл мысалы бәріміз ауылдан шықтық қой. Ауылымыз қирап жатыр деген не ғой. Ауылдың әкімі отыр. Ақшам жоқ, ештеңем жоқ деп. Ол жақта былай. Ауылдың паспорты бар. Ауылда мысалы 1000 адам тұрса,
Мың адамға обязательно 8 Пәленбай кластық мектеп болу керек, 2 парикмахерский болу керек, 4 дүкен болу керек, мысалға да сондай. Әкімнің бірінші жұмысы соны іздеу. Ұшақ магазин болса, ол мысалға Ерекеңе келіп, Ереген әйелім бос қой магазин ашшы, мен басымды алып отырмын, аудандық әкім. 4-ші магазин жетпей отыр деп. Әкім өзі жүгіріп сол магазинді ашады. Кімнің қолы болса, оны ашып береді сол магазинді. Өз ақшасын тіксейді. Паспорт сыйлы бар. Халық өсті ғой. Уже екінші мектеп керек, оның анау мынау, уже 4 емес, 8 дүкен керек, 2 парикмахер керек, уже міне керек, как прачка, не еще, да, анау мынау, міне, дом быты керек шығарды. Оның өзінің паспортында жазылған, халықтың санына қарай, бәленше болу керек. И әкімдерден сонымен сұрайды. Білмейді. А біздің әкімдер немен мақтанады? Мен округімде пәленше бай отыр, оның 3000 жылқысы бар, сонымен мақтанады. И оған сен қандай қатысың бар ол әкімдерге? Ол еңбегімен істеп отыр да залға. А что мектебі қиырып жатыр, мектептің туалеті жоқ, мінесі жоқ, больница жоқ екен, ол жағынан әкімнің басы ауырып отыр. Үш адам, төрт адам жақсы өмір сүреді де, қалған адамдар оларға жұмыс істегенге де келмейді. Бұрынғы колхоз совхоздар ғой, ол кезде МТМ-да жұмыс істеген біраз адамдар, қырманда жұмыс істеген механизаторлар бар. Қазір фермердің өз механизаторы, өз механик, бәрін қысқарып кетті ғой. Соның бәрін ескере отырып, адамдардың қалаға үдере көшуі де содан ғой енді. Енді осы жерде жаңағы сапа мәселесіне қайта оралайықшы. Сапа бұл бірінші кезекте әрине ол тұқымның асылдандырудан басталады ғой. Кезінде қателеспесем бір қойдан неше келі жүн қырқушы еді? Ну енді ол норма болатын план, мысалға саулық қойдан 3,5 кило жүн болу керек. 7-8 кило келіге дейін жүн қырқатын кезде болды. Ол қошқарлар болды, 10 килоға дейін беретін қошқар болды. Ал қазіргі таңда 2 келі жүн қырқсаңыз, соның өзі жетістік болып саналады, былай қарасаңыз. Неге? Өйткені тұқым азып бара жатыр. Иә, ол басқа тұқым болып кетті. Иә, тұқымды асылдандыру мәселесімен сіз өзіңіз жұмыс істейтін қазақ мал шаруашылығы, жем шөп өндірісі ғылыми зерттеу институты секілді институттар айналысушы еді. Ал қазіргі жағдай, мен жақында ғана осыдан 1-2 жыл бұрын сіздердің институттарыңызда болдым, бірақ болған кезде мен мал шаруашылығы мәселесімен барған жоқпын. Мен бір шетелдік дәрі-дәрмекті сатып алу үшін бардым. Мен өзім таңғалдым, неге ол жақта отырдым. Сіздердің ғимараттарыңызға кірген кезде ғимараттың тең жартысы түрлі дүние сататын кәсіпкерлерге жалға берілгенін байқадым. Ну, жартысы емес, екі этаж, но әр жерде ғой енді. Ол былай. Ол екі қабат бола ма, үш қабат бола ма, мәселе ода емес. Ең бастысы ғылыми зерттеу институты секілді атағы дардай институттың екі қабат түгілі екі кабинетінің жалға берілуі меніңше нонсенс секілді. Нонсенс, иә. Осыған қарап, сол сіздердің жағдайларыңызды бағамдай беруге болар ау деп ойлаймын. Жалпы соңғы кездері сіздер мысалы мына сапа мәселесі бойынша қандай ғылыми зерттеу жұмыстарына сіздер мемлекеттен қаржы алдыңыздар? Қаржы болғанда бізде былай, бізде грантовый финансирование болып кетті ғой. Қазір институтта, біздің институтта 2 грант бар. Біреуі жылқыдан, біздің отделдің бір гранты бар, 3 жылға 628 миллион. И пчеловодство дейміз, ара шаруашылығы. Оларда да сондай 3 жылдық грант. 21, 22, 23 жылға. Мемлекеттен бе жоқ әлде халықаралық ұйымдардан ба? Жоқ, мемлекеттікі. Мемлекеттің бюджеттің прямой это финансирует, бюджетный финансирование, сол 2 грант бар. Грант дегеніңіз былай қарасаңыз, қазақша айтқанда бір алақан жайы ғой енді. Иә, ол бұл. Сол енді мемлекеттен алақан жаймай-ақ былай мемлекет беруге міндетті емес. Жоқ, жоқ, ол қазір басқаша болып кетті. Мысалға біздің институт сияқты бұрында, мысалға мынау біздің аграрный университет, Сейфуллин университет Астанада, бізде тағы Жангирхан университеті Уральскте, бұлардың бәрі қазір министерство сельского хозяйства қарайды ғой. Олар да сол гранттың ішінде участник болып отыр. И олар балаға сабақ берудің жөнінде олар тағы осындай ғылыми жұмыстармен айналысады. Правасы бар да. Олар грант қарласып кетті да. И мысалға неге берілген гранттың бәрін ұтып алды. Сонда қарасаңыз әрекет. Қойдың бүкіл қой шаруашылығын 5-6 гранттың бәрін ұтты. Сиырдың қара сиыр, ақ сиыр бәрінің грантын ұтты. Жылқыдан біз ұтып алдық, қарадан біз ұтып алдық.
Ошын башка гранттын бери кетти. Сонда биздин сонда кой мен сиер тууралуу грантты кимдер утуп алды? Ул уткандары Сейфуллина университетутта Астана, Сейфуллина атындагы аграрлык университет. Астанадагы и Жангирхан университетутта в основном. Энди о жакта калымдар сиздердин көрү мыкты билеми сонда? Ну энди бул оюн сыяктуу ой, оюн сыяктуу ой муну. Kim uttu sol uttu. O yüzden mesela biz proyekt yazamız mı? Proyekti yazdık. Otudun şartıgınday sende. Şartıgınday. Onlar Minsilkos kemi beret. Akşasını aytat. O yüzden köp pokazatildar var. Ana bir çetelden çörnöy minesi var. Etat, ekspertleri var. Çetelden ekspertlerini beret. O grantı biz üç tülde yazamız. Kazakşa, Orşşa, Ağışınca. Çetelge beret. Çetelder özünün atsenkasını koyat her grantka. Потом bizde Nacionalny Nauchny Sovet degen var. Solar talkılaydı. Solar atsenkasını koyat. Solar atsenkanın bärin biriktirgende kim en köp bal aldı misalga. Мынау мысалға жылқы мінесіне грантына бізбен бірге Жангирхан университет қатысты. Жангирхан ұтылып қалды 2-3% бізден. Біз ұтып алдық мысалға. Сіздер қандай параметр бойынша ұтасыздар сонда? Кім аз сома ұсынады солай ма? Қандай оның бағалау критерийі? Аз деп айтуға болмайды. Енді елдер соны да пайдаланып кішкене аздау жазғандары бар мысалға да. Но в основном критерий ол жерде басқаша. Демек ол әсер ететін болып тұр ғой. Ол да әсер етеді. Но ол көп әсер етпейді. Әсер етеді в основном научный состав. Бізде научный состав аз болды. Оларға қарағанда, олар бүкіл Қазақстанда пенсияға шыққан доктор, науқтарын, академиктің бәрін жинап алды өздеріне. Бірақ оларға... Сіздің аттарыңыздар да емес пе? Қазақ мал шаруашылығы ғылыми зерттеу. Мәселе ол атта емес қой жүрде. И біз ұтқанымыз мен... Сіздер енді флагман емессіздер ме? Жоқ, флагман. Сіздер авангард болуларыңыз керек. Бірінші жыл флагман болып келатып, осы 20-шы жылды құладық қой. Біз 14 құладыңыздар. 14 грантты ұтып алдық. Қатты да жібердіңіз, мен жаңа сұрағыңызға мен жауап беремін. Жоқ, мен айтайын, это самое, почему құладық? 14 гранттан құладық біз. Құлағанымыз бұл жерде бұны әшейін гранты финансирование дұрыс емес деп айтуға біз айтпаймыз, потому что кінә өздеріңізден бе? Үкіметтің саясаты ол да. Кінә бізден. Бізден кінә болғанда анау неге проектке жазудың өзі подходы ескіше болып кетті. Бұл жерде мысалға шетелдің эксперті Пәленбай Балберген эксперт, оның көзқарасы басқаша ғой. Баяғы біз Совет үкіметі сияқты жазғанымыз оларға қызық емес. Басқаша солардың сәйкес, заманына сәйкес қылып программаны жазу керек. 100 қойдан 100 қозғалдық деп жазып жүрсіңдер ғой сіздер. Мысалға. И сол, мен ойлаймын, сол именно сол жағы басымдық жасады. По крайней мере, біздің проект сондай болды. Біз мысалға өз проектін жазғанда, ағылшын тілінге аударғанда, елдің бәрі әшейін менімен компьютерінің ана промптпен аудара салады да, кішкене поправка жасайды, ана кішкене ағылшын білетін балалар. Болса мен өткізе салады. Мен айттым, ондай болмайды дедім. Менде отделімде бір жігіттер болды Америкада, 2-3 жыл тұрып келген да, именно жылқы саласының жігіттері да. Соларға бердім, айттым. Аняқын аударсаңдар компьютермен, аударыңдар. Бірақ көрі өз қара тілмен, именно жылқышының тілмен жазыңдар. Міне переводтаңдар. Чтобы оқыған адамға бұлы приятны. Сендердің анау қисық-қисық сөздеріңді адам оқи алмайды ғой. Демек 14 гранттан құлағандарыңыздың бас себебі шалағай қарадыңыз ғой. Шалағай, ол сол подходы болмайды. Мойындағаныңыз үшін рахмет. Жоқ, мен ол сол кезде мен мысалға сол кезде мен басшылармен ұрысып грантымды алып не кетіп қалғанбыз Жангирханға. Сол жақта бір жыл болып қайтып келдік. Именно что сендердің подходтарың дұрыс емес. Здесь как рыба гниет с головы, дейді ғой. Басшылар да ауыстыру керек деп мен айқайладым сол кезде. Басшылар да ауыстыру керек. Бұндай подход болмайды. Рас, үкімет көп салада үкімет бізден бұрын кетіп баратыр. Алда. Біз артынан үкіметтің идеясын артынан біз әлі барамай. Отандық ғылым артта қалып жатыр ғой. Иә, отандық ғылым артта қалып жатыр. Үкіметтің саясаты несі дұрыс. Біз қалып баратырмыз артында. Мысалға да. Дүние жүзінде грант қой. Біз ал мен бір екі профессор келді Канададан. Мен айттым, сендердің жұмыстарың қалай? Олар айтады, біз профессорымыз, бір университет сабақ береміз. Екеуі де механизатор екен, комбайндар не қылатын. Бірақ дүние жүзінің гранты бар, Африкада үш ай жүреміз, Таңдықта жүреміз, потом деканға звондаймыз. Пәлен уақытта мен бір ай уақытым бар. Сол кезде маған лекцияны қояды, мен дүние жүзінің ең жаңасын сол кезде студенттерге айтып кетемін, болды. Мен сол институттың профессорымын дейді мысалға да. Уже шетелдің бәрі басқаша жұмыс істеп жатыр ғой. А біздікі ескі кітапты 50-ші жылдың кітабын ашып алып содан грант жазған ол болмайды. Қазір бұл заман басқа ғой.
Ya sizin bu sözünüzde mına okuyga esime tüsüp atır. Bir neçe yıl burun özüm туулуп өскөн ауданда Украинадан агроном келди. Сол Украинадан келген агроном мен аңгимелешкен кезде булай айтты. Жаңа жемчөп маселесинде сиздер кеминде 50 жыл артта калган экенсиздер. Баягы кеңес үкмөтү кезиндеги гербицид, пестицид башка дүйнө менен алып отур экенсиздер деп. Sizler de kalay dedi, biz de Ukrayna'da, biz Europa odağındağı en sonu çıkan tın aytkışlar olsun, baskan koldanamız dedi. Sonun arkasında biz kazır mal çorbaşlığın jemşöppen kamtaması etip oturmuz dedi. Al sizlerge müldüm köz karastı, özgertu kerek eski köz karastı dedi. Sizin aytıp oturgan әңгімеңіз sol jağı, bolgan әңгімені есіме түсіріп жатыр да. Mal çarşılığında birinci jana sapa meselesi bası, ikincisi mendettörde bol jemşöp meselesi var, jemşöp bazası. Sol jağılay bizde. Mal jemşöp olmasa mal qaydan köbeyet? Malın jemşöbü, oğan basın qatırıp jatkan hükümet jok. Fermer öz günün özü görüp jatır o, jana sapa jağındağı sorağınızga jawap, kaz rynıçın ekonomika o, rynık. Керек нәрсе қымбат болады, керек емес нәрсе керек емес. Жүнді қазір жаңа 7 кг беретін меринос кереметтей қошқарлар кезінде болған. Қазір олар 10 кг, 15 кг берсе де оны өткізетін жеріміз жоқ біздің. Қажет пе ондай 10 кг жүн? Қажет емес, қажет болмағандықтан жаңағы жүн бағытындағы мал шаруашылықтары тұқымдарын ауыстырып 2 кг, 3 кг ет болса да артық беретін біріншіден. Қазақ дейміз ғой. Оның әлгі туған кезде жаңағы жүн беретін қозылар оны балақ ұстатып бауын керек. Жыл жерге сақпан кезінде жыл жерде ұстауын керек. Қолмен ауыздандырып емізуін керек. Сондай проблемалар бар. Ама қазақи қойлар далада туаттаған, далада тұрып өздері емізіп жүріп кете береді. Екінші проблемасы. Сол үшін жаңа жүн бағытындағы малдың қажеттілігі азайғаннан кейін жаңағы ет бағытына қарай ауысып жатыр. Құйрықты қойлар деп жатырмыз, анандай қойлар, мынандай қойлар. Керек нәрсе жаңағы жүн бағытындағы даму үшін, мысалы, Чонжыда менің бір таныс жігіттерімнің жүн жуатын заводы бар. 2 жыл болды, 20 тонна жүнді жинап, өздерінің ақшасына жинап, жуып, тазалап қойып қойған, енді өткізетін рынок жоқ. Жүннің бағасы неге арзан, неге арзан дейміз. Олар өздерінің шамасы келгенінше бағаға сатып алып, жуып, жинап қойып қойды. Енді алатын не жоқ, рынок жоқ. Соны ауыл шаруашылығы мемлекеттік деңгейде сөйлесу керек қой, келісу керек. Мінекей бізде мынандай өнімдер бар. Соны өткізейік. Соны өткізуге осындай бағамен алсаңыздар көмектесеміз деп. Олар Қытайларда да бізден келіп сұрап жатқан шығар, мынандай баға менен осындай нәрселерін жаңа мұнайымызды алып жатыр. Алмаған нәрселеріміз көп қой. Сол кезде бір бартер ретінде ретке келтіруге болады ғой мемлекет деңгейінде. Жаңағы жүнді қырқу деген проблема, бір қойды 500 теңгеге қырқасың. Оны алып барып бір ел көрмейтін жерге қойып, қымбат соляркадан сатып алып, оны өртейсің. Ол жана қоятын нәрсе емес жаққан кезде. Оның өзі қып-қызыл жұмыс. Соның бәрі ауыл шаруашылығы министрлігі өзінің реттейтін шаруалары. Жүннің рыногын жөнге келтірсең, тек қана етке қарап отырмайды, жүннің өзінен жаңағы неге ораламыз, жемшөпке. Жемшөпті сол жүннің ақшасына ғана сатып алуға болатын еді. Ана бұрынғыдай бағаға келіп отырамыз. Ал тері деген одан өткен проблема. Жүнді әйтеуір өртеп құтыласың. Терін өртесең де құтыла алмайсың. Ол ит үріп, бірдеңке қып, ана қоқыста жатып, үйтіп-бүйтіп қойып қойын десең, алақандай жерінің өзінде орын алып жатады. Оны еще бәленбай теңгеге тұз сатып аласың, тұздап қоясың. Сол тұзды терменен жүннің проблемасын шешпей, ауыл шаруашылығы дұрыс деңгейге көтерілуі екіталай. Сол үшін ғой, жаңағы тек қана етіне ғана қарап отырмай, малдан шығатын өнімнің бәрі дұрыс, ешқандай кедергісіз өткізе алатындай деңгейге жетуіміз керек. Сонда ауыл шаруашылығы дамиды. Мысалы, сіз қолыңыздағы малға, мысалы, жемшөпті қайдан алып отырсыз? Кішкентай ғана бір әкемнен қалған пайлар бар, соларды шауып аламыз да ғана. Содан жиналған шөпті қанағат қылып отырамыз. Малды да сол шөпке қарай ыңғайлаймыз. Көбейіп бара жатса сатамыз, азайып бара жатса көбейтеміз. Сол шөпке ориентир жасаймыз ғой. Ал жаңағы қуаңшылық кездер болады, ол кезде шықпай қалып жатса, басқа жақтан сатып алып жатамыз. Жемді енді ол баяғыдағыдай әлгі кеңес үкіметі кезінде құрама жем өндірісі барлық ол тіпті әр ауылда бар құрама болды иә. Ал қазір ше? Қазір жоқ, қазір өзің бидай егетін жерің болса бидай сеуіп аласың да, соны қойып соны ақырындап шетінен уатып беріп отырасың. Комбикорм деген ол құрама зат қой, оның ішінде өте көп витаминдер болу керек. Ол витаминдер туралы
қазіргі витаминнің сол тұз ғана ғой, тұз бергеннің өзі бір керемет болып тұр. Тұз деген шашылып жатыр ғой қой малдың алдында. Қажет минералдардың ішінде тек қана сол тұз ғана дейсіз ғой. Ана жемнің усвоениесі дейді ғой енді, да? Мысалы, как его, конверсия дейді ғой. Сол біз Совет үкіметінің кезінде оқыдық қой енді. Мен өзім Москвада, Россияда оқығам. Сонда бізге ана птицеводствоның сабақ беретін профессорлар айтатын. Совет үкіметінің комбикормы бройлерге беріп атқан. 1 кило комбикорм жесе, ана балапан 500-550 грамм салмаққа қосады. 55%-ға дейін усвояемес деп. Америкалар достигли уже 80-ге деп. Сол кезде. Сонда 1 кило жесе 800 грамм бойына кетеді де, 20 граммық витаминге байланысты ғой. Сол балансирование, балансқа байланысты. Ана құрама жемге келтіріп отырмын ғой. Қазір береді, оның несі жоқ. Көп жемнің, мысалға, ол көп бидай жем берсең, оның несі жоқ, пайдасы жоқ. Ол өзінің определен пайдасы келеді организмге. Қалғанын бәрі әшін шығады. Енді мысалы айтып отыр ғой, құрама жем дегенде оның ішіндегі минералдар, жалғыз тұз ғана болу керек. Ал қанша болу керек? Құрама жемде ол қандай элементтерден тұру керек? Ой, ол жерде ол әр малға, әр уақытқа беретін әр түрлі болады. Кемінде. Кемінде птицеводствода мысалға да 100 граммға баланс жасайды, комбикорм жасағанда. 100 грамм. Соның ішінде 22 показатель по минеральным веществам бар. 22 элемент. Қазір одан да көп шығар. Мен кішкене бұрындағы оқыдым да, біздің кезімізде. Қазір дамыған заманда одан да көп. Кешіріңіз, қазір Қазақстан елінде ол минерализация, ана өлшеу деген нәрсе өте артық алып қалған. Қалып қалған. 3 жылдан бұрын осы Малтабу сайтының арасында дробилка жасап шығардық. Сол дробилка менен Қомағай. Қомағай. Ол да шөп турайды, жем турайды. Соны енді жаңадан елдер соның пайдасы бар екен. Осы уақытқа дейін жаңа бидайды бітеудей берген фермерлер бар. Ол бітеу жеген мал біразы бітеудей түсіп қалады. Соны қазір уақытылғанның өзі пайдалы екеніне жаңадан көзіміз жетіп жатыр. Енді ары қаратай бізге комбикормовый завод деп мини комбикормовый заводтар жасап шығарып жатырмыз. Жаңағы бидайды ұсатады өзі. Қасынан өзінің қосатын нелерін, қоспаларын қосатындай люктар бар. Сонымен комбикормовый мини заводтар шығарып жатырмыз. Енді ақырын-ақырын жылжып жатырмыз дейік. Сұраныс өте көп, үлгере алмай жатырмыз. Өте көп. Біз енді өзіміз керемет не халықпыз ғой. Көмір басталған кезде, мал қолға тұрған кезде елдің бәрі жаппай сол кезге дайындаламыз. Күз кезінде сату басталады. Жаз кезінде бізді ұмытып кетеді. Оны бір өндірістік жолға қоюдың жолдарын қарастырып көрдіңіздер ме? Әрине, шамамыз келгенше қаражатымызды қосып, қасымызға компаниялар қосып, айына 100-110-ға шейін шығаратын деңгейге жеттік ақырындап. Енді бір кереметтей деңгей деп ойламайсыздар ма? Соңғы кезде осы февраль кезінде Тоқаев мырзамыз, президентіміз. Президентке таныстырдыңыздар. Біз таныстырғамыз жоқ. Бір фермерге бір сыйлық ретінде Тоқаев мырза сол біздің Қомағайда апарып берді. Ол біздің қатысуымызсыз. Енді одан бір жақсы бір зат болатын болса, Қазақстанда соны апаратын шығар деп ойлаймын мен президентіміз ғой. Енді жақсы зат былтырғы деңгейде сол біздің затымыз болып тұр енді. Ал ең қызығы ол жалпы сіздер сияқты секілді өздеріңіз ойлап тапқан, ешқандай инженер емессіздер, өздеріңіз қолдан былай жасап шығардыңыздар, иә? Енді оның бір қандай да бір теориялық тұрғыда инженерлік жағынан бір ары қарай дамытсақ деп бір талпынып көрдіңіздер ме? Мысалы, ғылыми зерттеу институттары бар. Оны бір кереметтік бір ракета емес ол. Жай ғана астында мотор, ішінде пышақ айналып тұрады, үстіне салған затты, кез келген затын турай береді. Қуаңшылық кезінде Маңғыстаудың жігіттері бізге картон турап беріңдер, картонға сетке қойып бердік. Картон тұраған кез болды ғой, осыдан 2 жыл бұрындар. Иә, Маңғыстауда қуаңшылық кезі. Сол кезде. Ол бір әрине әр нәрсе ол енді бұл үнемі тұрмайды ғой, әрі қарай дамиды. Мысалы, ертеңгі күні жаңа түрлі элементтерді қосу керек болады. Даму жағы енді ақсап тұр. Біз өзіміз қолымыздан келген нәрсені жасап, енді порошковый краска дейді, сонымен жасап жатырмыз. Бірақ ғылыми тұрғыдан енді ақсап тұр, енді дәкеңдер жаққа ұсынысты енді жаңадан танысып жатырмыз. Осы кісілер жаңағы кітапшасының ішіне осындай комбикормның формуласын жазып беретін болса. Бұл кісілер әлі 50-ші жылғы кітаппен жүр ғой. Енді сол кітаптарда жазылған нәрсені қазіргі заманға лайықтап, қазіргі лайықтап берсе, ана ішінде технический паспорттың арт жағына қосып жіберіп жатсақ, бірлесіп істеп жатсақ, жаңағы расчеттарды ауыл шаруашылығын механикаландыру, мысалы, ғылыми зерттеу институттары бар. Иә, бар. Ол кісілерге барып көрдік, ол кісілерде көп нәрсе
обещать етті ғой енді. Жағдайлар тап өзіңіз көргендегідей, советский кинолар түсіре беруге болады бәрі. Сол Союздан қалған кабинеттер, Союздан қалған стеналар көп мамандықта байқамадық ішінде. Енді оқсілерді қынайлай беруге болмайды. Кез келген затта ақша болу керек қой даму үшін, өсу үшін. Ол да ауыл шаруашылығы министрі қолға алып, ретке келтіріп, жөнге келтіріп қойса, олардың да істейтін істері өте көп болатын еді ғой. Жағдайлар мәз емес, бір сөзбен. Қазір ғылыми зерттеу институттары бір зейнет жасына шыққалы отырған ғалымдардың мекендейтін қарттар үйіне айналып кеткен секілді меніңше. Солай ма? Жоқ, ондай емес. Қазір бізде қарттар. Бар ма жастар келіп отыр? Мен ең үлкен қазір менмін. 62-демін мысалға да. Бізде қазір ондай үлкен кісілер жоқ. Потому что финансир жоқ болмай, олардың бәрі кетіп қалды. Бұрында ұстайтын 80-ге дейін әйтеуір несі көмек тезімі деп. Ал жастарды не ұстап отыр ол жерде? Мен қазір айтып қалайын. Мен бағана айттым ғой, что біздің үкімет көп нәрседе бізден бұрын келе жатыр деп. Мысалға соңғы мынау біздің ПЦФ дейді, целевое финансирование, да? Сол целевое финансированиенің мысалға задачаларын бізге қойған үкімет именно СНП генотипированиен. СНП генотипированиен мысалға да, ол әшейін қарапайым сөзбен айтқанда СНП генотипирование деген именно малдың түп генетикасын тексеру. Мен біздің мынау Союз Республикасын сұрасам, Қазақстан бірінші. Ешкім Россия оны істеп жатқан жоқ, Қырғызстан, Өзбекстан кем болып істеп жатқан жоқ. Біз жылқыдан осы бірінші істеп жатырмыз қазір. Біздің ол үкіметтің берген задачасы. Мысалға да, соны біз мысалы бұрында әшейін жылқыны несіне түріне қарап өлшеп айтушы едік. Мынау етті жылқы, мынау шабатын жылқы деп. Біз қазір генетика сапасынан тексеріп, лаборатория бар, мысалы айскан деген оборудование бар, 1 миллион доллар тұратын да. Соның бәрі бар. Сол жастар сол үшін бізде қазір көп жастар бар, малды көрмеген, бірақ именно сол жағымен жұмыс істейтін. Онсыз біз ол жастарсыз біз жұмыс істей алмаймыз. Біздің задачамыз сол сапасы жақсы жылқыны таңдап ұстап алып, оның биологический материалы дейді, қанын, жалын жұлып алып, әкеліп лабораторияға тапсыру, айту, осындай жылқы. Ол ерекше, міне, сендер маған генетикасын шығарып беріңдер, біз ертең генетический паспорт жасаймыз деп. Қазір заманның требованиесі сондай. И біз қазір сонымен жұмыс істеп жатырмыз көбінесе. Қараңызшы, осы жерде мынандай сұрақ туады. Сіздерді өте тамаша ол жаңағы генетикалық төлқұжатын жасау деген. Бірақ дегенмен де бұл қаншалықты бір бұқаралық сипат алып отыр деген сұрақ туады. Айналып келгенде сол мемлекеттің бөлген қаржысына алынған қымбат аппарат, ол бір жекелеген жаңа сіз айтып кеткен мынау жылқы шаруашылығымен тек жалпы мынау төңірегіні мақтанышын ұстап жүрген байбағландардың жаңағы жылқысының генетикасын тексеруге бола жасалған аппарат болып қалмай ма деген. Жоқ, жоқ, жоқ. Ол не үшін? Бұқаралық сипат алып жатыр ма? Потому что біз мысалға шетелге шығып жатырмыз ғой да, мысалға мен кезінде Францияға да бардым, мысалға да, Украинаға бағана айтқан Украинаның учёныйларымен бір апта барып, сол жақта барып келдім, Россияға жылда екі рет барамыз, мысалға Арабский Эмиратқа бардым. Мәселе неде? Біз оның бәрін істемесек, біз олармен бір тілде сөйлесе алмаймыз. Ана кешегі ана украинец келіп 50 жыл қалып кеттіңдер деген әңгіме. Олар бізге 50 жыл қалып кетті демейді, бізбен де сөйлеспейді. Бұныш олар алға кетіп баратыр. Біз әйтеуір не болса соларын қамаймыз деп бізді үкімет соны сүйреп жатыр мысалға да. Біз отыра берсек сол шалдармен отыра беретін едік. Бірақ қазір уже заман өзгерді, несі өзгерді, бәрі өзгеріп жатыр. Біз мысалға қазір адай жылқысымен айланысып жатырмыз да мысалға. Адай жылқысымен мен 11-ші жылдан бастап, 2005-тен бастадым, 11-ші жыл бірінші жарыс өткіздім, Францияға апардым адай жылқысынды. Сонымен келе жатырмыз. Қазір президенттің тем более несі келді. Посланиесі келді, адай жылқысын порода қылып шығарыңдар деп. Соны қазір үкімет ақша іздеп жатыр. Оны грантпен жібереміз ба, целевой финансирование жібереміз, әйтеуір бір табады. Біз оған күтпей, үкіметтің несін күтпей, өзіміздің жұмыстың ішінде адай жылқысына бөлек соның ішінде финансирование үшін ойып алып, соны жасап жатырмыз мысалға. СНП-дан 320 басты жасадық. Полный геномның бір анализ жылқысы 1 миллион теңге тұрады. 20 жылқының адайдың түгі өзінің 20 жылқысын алып полный геномный анализ жасадық. Ол вообще бізде кроме Англия, Америка оны ешкім жасамайды ондай нәрсені. Мысалға да, оны не істеп жатырмыз? Чтоб ертең біз жылқымыздың сапасын, несін, паспорт, генетический паспортизациясын уже дүниежүзінің деңгейіне шығаруымыз керек. Бұрынғыдай әшейін ежеккі мініп алып мал баққан заман уже кетеді.
Biz ертен экспортқа шығарамыз, біріне қыламыз, сапасы көтеріледі, ол үкіметтің заманы өзгереді. А біз қалып кетсек, уже тағалы қала береміз. Вот қазір көп, мысалы, біздің министерствомыз бар, директорымыз бар, көп мінеміз именно со жағы болып отыр. Анау ойбай малдың субсидиясы жетпей жатыр, жемі жетпей жатыр, шөбі жетпей жатыр деп біз айқалап уже кішкене шаршап қалдық та, и оны мынау ерекең сияқты кісілерге бердік ол жағын. Біз өзіміздің жұмысымыз, научный жұмысымыз істейікші, қалып кетпейік. Біз бұларға қосылып айқалай берсек, мынау жұмыстың бәрі қалып баратын сияқты да. Біздің айқайымыз керек адамдарға жететін болса, бұл кісілердің жұмысы. Біз кинотеатрмыз, біз кинотеатрмыз. Мысалға вот якуттарымыз, кім россияндар бізге келіп таң қалып отыр. Сендер қалай кір, сендер тез-тез алға кетіп баратсыңдар деп мысалға да. Біз кірді ондайға никак не можем деп. Олар астынан үкімет түртсе, олардың үкіметі жүрмейді. А біздің үкімет наоборот бізді төбемізден сүйреп, сүйреп келатыр. Бұл да бір жақсы жаңалық екен. Іске асыру керек еді. Иә, іске асыру. Ауыл шаруашылығы. Неге соны іске асырмасқа? Іске асыру үшін. Әйгілі сұрақты қояйын. Неге соны жасамасқа? Өндіріп шығарған өнім ғой енді жылқы. Жылқы дұрыс бағаға өту керек. Ешқандай қиындықсыз. Жаңа сиырың, қойың, кез келген құртың, сүтің, кез келген зат кедергісіз өткізе алатындай деңгейге жетуіміз керек. Жаңа сүтті... Қазір не кедергі келтіріп отыр? Өндіріс жоқ бізде, өңдеуіміз керек. Переработка жоқ. Жаңа сүтті сауып алғаннан кейін қайда апарамыз? Ашып кетеді ғой. Өзің семьяңа бір флягын ішерсің, қалған бес флягты қайыққа жібересің. Сол үшін жаңа жақын жерлерден сүт өңдейтін кішкентай мини заводтар болу керек. Арал сүт өндіретін заводтарға барсаңыздар, олар бізде мүлдем шикізат жоқ деп жылайды. Олар қаланың маңайына шоғырланып алған, дайын сүт әкеліп, порошоктарды араластырып құйғанға бәрі бизнеске байланысты. Мен бір мысал айтайын. Жаңаөзенде кішкене анау жылдар осыдан 17-ші жылы ма кішкене қайтадан шайқас болып кеткенде, мен ол кезде атамекенде эксперт болып жүрдім. Сол жақтан бізді Жаңаөзенге жіберді. Сол жерде осындай бір үлкен залға әр саланың эксперттері отырып, халықтың несін тыңдасын деп. Сонымен келді жаңағы адамдар. Бір кісі келді, айтады, менде 6 сиырым бар, сүтті бұл жердегі мол заводқа өткізейін десем, мол завод қабылдамайды. Әкім отырып бері, шақырың бір мол заводтың директоры, ол қалай қабылдамайды. Дірілдетіп алып кетті ортаға, тұр өсіп ортаға қойып қойды, бәріміз қарап отырмыз. Да, постойке смирно директор мол завода. Не қалдамайсың? Мол да жігіттер менде анау конвейердегі сүт құятын тесік жоқ дейді менде. Только порошок құятын не бар? Тесік бар. Порошок саламыз, су құямыз, бұл да аяқтан сүт шығады. А цельный молоко деген тесік жоқ, кір, мен қай жерде құямын, қалтама құямын ба дейді. Ол завод изначально завод соққанда ол сүтке арналмаған, ол только порошокқа арналған завод деп. Мысалға, көп адамдар соны түсінбейді, ойлайды, ол завод тұр не істемейді. Ол завод изначально ол только порошоктың завод. Сталу үшін емес. Сол үшін жаңағы сүтімізді өткізетін жер болса, жаңағыларға ыңғайлануымыз керек. Порошок жасайтын цехтар қоюымыз керек. Порошок жасап, жаңағы жерге жеткізуіміз керек. Табиғи сүттен ұнтақ жасап, иә, жаңағы заводтарға жеткізетіндей жағдайға келуіміз керек. Жаңағы өткізген өнімің жақсы бағаға өтпей, ешқандай даму болмайды ғой. Мысалы жаңа той бизнес алсаңыз, қалай дамып жатыр? Министрлігі де жоқ, әкімі де жоқ. Ақындар ән шығарып береді. Таналылардың бәрі соған костюм сатып алады. Строительдер тойхана салып береді. Материал шығарады соған. Қытайдан арнап аппаратура алып келеді. Қалай жүріп жатыр? Бүткіл Қазақстанның экономикасы соған нетіп тұр. Вообще бір жағынан тағы бір нәрсе айтайын. Мен 17-ші жылы Украинаға бардым. Сонда Умань деген қала, да? Умань деген әшін районный центр, біздің қаскелең сияқты кішкентай қала. Сол қалада Daily Global деген компания ашылған, компания болғанда әшін союз фермеров, сүт сауатын фермерлер. Білмеймін, қанша союзында 50 100 ба қанша, вообщем, члендері бар. Олар өздеріне лицей ашқан, не қылған. Сұрасам, министрлерін кім десем, олар білмейміз дейді. Министр шатағымыз жоқ дейді, вообще. Министрмен субсидия алмайды. Олар өздері шешіп отыр. Өзіміздің союздың мүшелеріне біз Еуропадан тікелей ветеринарный препарат шығаратын заводтан 40% төмен бағамен міне аламыз дейді. Бүкіл сиырға салатын дәрі-дәрмектің бәрін аламыз да, ветврачтарымыз салып шығады дейді. Ақшасы ол потом жылдың аяғында сүтінен ақшасын төлейді дейді. Міне потом олар даже куда пошли, олар уже расширяются. Сол мінесі Любомир дейтін соның директор айтады, Қазақстанда дейді сендерде
Менің 7 специалистім істеп жатыр дейді. Именно по кормлению дойных, ана сауатын сиырдың. Сауын сиырларды жемшеп бойынша. Олжа деген там не деген осы біздің Қазақстан компаниялары, агрофирмалар. Агрофирмалар сұяқтан сұрап, сол жігіттерді өзіне алып, нелері айлықтары ең минималды 4000 доллар деді, бір қазесіп қалғандар 5000 доллар айлық төлейді дейді ай сайын. Біздің қазесіп. Дәке ол жақтың көбі дамып отырған себептер кооперацияға қашпайды. Кооперацияға бірігіп алады дағаны, жаңағы үлкен бір баяғы біздің колхоздар сияқты ғой, сондай кооперация болып жұмыс істейді. Ал біздің кедергі болып тұрған нәрсе, жаңа колхоздардың әрең қашып құтылық емес пе бәріміз? Кооперация құрайық десең, елдің бәрі қазір қарсы. Жоқ-жоқ, кооперация болмайды деп. Менің ойым да, ол жерде ешқандай әкімшілік олар араласпайды. Поэтому олар өздері, поэтому олар кооперацияға не қылмайды. Ешқандай әкім бакім деп ондай сөз жоқ. И олардың тағы бір нәрсесі, олар сүті премиум классқа ұмтылады. Олар айтады, біздің мынау коллективіміз, там 100 шақты хозяйствоның 30% премиум класс, высший таза сүтпен. И апарды заводқа. Қаланың ортасында осындай кішкентай 10 сотықта завод тұр. Қаланың орта, Киевтің ортасында завод. И заводта не қыл, йогурт, йогурт осындай сүттерді 70 граммдық стақандар құйып, одноразовый стақан құйып балаларға. Біз айтты, яғни директор айтады, әйел директор екен, бізге жегізіп, дәмін көрсетті бәрін, заводын іші аралатып. Біздің продукция магазин сатылмайды дейді. Біз не қылып десек, магазинге жете алмай қаламыз. Бізде переработка күніне 10 тонна переработка жасаймыз, басқа возможность жоқ. Да? Соның өзі талап етеді. Соның өзі госзаказбен кетеді дейді. Для школ, для вот этих санаторий, для больниц соларға госзаказ үкімет өзі сатып алып, сол таратып отыр дейді. Біздің продукцияны. Біз далаға шығарып, біреуін сатамыз. Өнімдер өтіп жатыр, дамып жатыр, өсіп жатыр. Жаңағы даму үшін ақша керек, ақша болу үшін өнімің саталатын болуың керек. Адам үшін ол таза, таза өнім, абсолютно таза өнім дейді. Енді мына сіздерді көтеріп отырған мәселеде мен бір байқағаным, жалпы бұл бұрыннан да айтылып келе жатқан дүние ғой. Біздегі елдегі ауыл шаруашылығы саласындағы ең басты проблема бұл интеграция, кооперацияның жоқтығы. Яғни аграрлық ғылым өз бетінше дамып жатыр, фермерлер өз бетінше жүр. Бұл жаңа өсімдік шаруашылығына да байланысты, мал шаруашылығына да байланысты. Енді осы жерде жақында мынау жаңағы осы бәрінің басын қосу үшін, бір-біріне интеграцияны жеңілдету үшін бір аграрлық, мынау халыққа қызмет көрсету орталығы дейміз ғой, соны мынау автосон секілді аграрлық қызмет көрсету орталығын ашу туралы бір бастама көтерілген еді. Соған қалай қарайсыздар? Енді аграрлық сон көп проблеманы шешеді деп ойламаймын, пайдасы бары бар, бірақ аграрлық сонға көңілді бөле бермей, аграрлық банк ашса, сол әлдеқайда тиімді болатын еді. Әлдеқайда тиімді болатын еді. Жаңағы фермер субсидиядан күдерін үзген жігіттердің бәрі барып, төмен бағаменен кредитін алып, мал сатып алып, соны өндіріп, ары қаратай дамығанға кетен деді. Енді ол аграр банктың істеп кететін ол күмән жоқ. Өйткені мына басқа банктардың бәрі мына телефон алғанға беріп жатыр ғой. Телефон қозламайды, бұзауламайды. Екі жылдан тозып қалады, соның өзінде. Ал жаңағы аграр банк ауыл шаруашылығы дамығаны қарат өте үлкен үлес қосатын еді. Ал жаңағы сон деп жатқаныңыз, соның жұмыстары, негізгі жұмысы сол субсидия алу жөрінде ғана болады ғой. Сонда субсидияны тарату үшін проблема, енді оны тарататын тағы да бір сон қосып, оны апарып беретін тағы организация болсын. Иә, проблеманың үстінде проблема. Ол сонның да сұрайтын қағаздар, сол қағаздар банк сұрайтын. Кепілдік сұрайды, анау сұрайды, мынау сұрайды. Ауылдағы үйің арзан, сенікін алмаймын деп. Ал агробанк болатын болса, жаңағы ориентир, мына ауыл шаруашылығында мынанша жері бар екен, мынандай хозяйствосы бар екен, мынандай фермер, мынанша малы бар деп ыңғайластырып көріп, соған ыңғайлап арзан процентпен кредит беріп отырса, сол тиімдірек болады. Иә, иә, шынымен де бізде елімізде мысалы ауыл шаруашылығы министрлігі бар, одан кейінгі қазагро ұлттық холдингі бар. Қазагро ұлттық холдингінің ішінде тағы да түрлі сала-сала бойынша ұлттық компаниялар бар, жаңағы азық түлік корпорациясы дейміз, жаңағы аграрлық несие корпорациясы бар, басқасы бар. Енді оған тағы сонды жамасақ, онда соңғы тағы да сон қосып беретін шығармыз ауылда. Мысалғы банк орыстың матрешкасы сияқты. Банк өте керек деген мен өз басымнан не қылдым. Осы жаңа бір ай бұрын, осы бір ай бұрын барып документті өткіздім агрокредиттік корпорацияға. Бір 15 миллион міне алайын деп, кредит алайын деп. Залогқа квартираны қойдым, бәрін не қылдым. Ответ до сих пор жоқ. Енді ұзын құлақ айтып отыр, айтты, ол жақта ақша жоқ деп.
Akşanın bәрін олар мысалы Алматы облысына келді ме мысалы 1 миллиард ақша олар беру керек де. Соның бәрін уже біреуге по телефону звонку пәленше көкемізге 500 миллион, пәленше көкемізге 500 миллион, а халыққа там бір 10 миллион қалды, бір екеуіне береді деп жазды. Ал жерде 40-50 адам отыр. Специалист. Не ғып отырғандар өздері білмейді. Айтып бір зарплата жүріп жатады. Зарплата жүріп жатыр, не ғып отыр да? Мен қағазымды 2 ай болды жатыр сол жерде. Ал аграрлық банк құрылғанда бұл проблеманың шешіліп кетеріне қаншалықты кепілдік бар? Потому что аграрный банк ол банк. Знаешь, он будет зарабатывать. А бұл кредитный шин міне ғой, бұл контора, которая аняқтан түскен ақшаны распределяет и всё. Бұлар именно коррумпированы. Я отырған. Ашын соны таратып отыр, таратқанда саған берем, саған бермеймін, саған екі есе берем деген болып, понимаете? Бұл нағыз коррумпированный организация. Антикоррупция, антикорғай қырып жүрген білмеймін. Немене? А олардың қағазын қарасаң, бәрі заңды. Мені келіп 1 миллиард, 1 миллиардты Болат көкемізге бере салдық, болды. Қалғандарын жетпеді. Алматы облысында мысалға 5 миллион халық бар екен, никого не волнуйды. Вот и всё. Аграрлық банк ашылған кезде аграрлық банк за ауыл шаруашылығына бейімделген мамандар жиналады. Жаңағы жердің өнімділігі білетін мамандар болады. Тракторлерге кредитовать еткен ауыл шаруашылық техникасын кредитовать еткен кезде қандай трактор, мысалы Қытайдың одноразовый тракторлары бар, біраз жүретін шетелдің тракторлары бар, соларға өздерінің мамандары болады. Кредитовать еткен кезде соған өздерінің рисктарын байқап-байқап беретін болады. Мал шаруашылығының жай күйін білетін. Мал шаруашылығының жай күйін білетіндер болады. Сосын жаңағы фермерлердің бәрі ақшасы отырған жоқ қой, ақшасы бар, біраз жаңағы әр ауылда 3 пайдан бар деді қой, сол 3 пай өзінің ақшасын соның ішінде сақтап отыратын болса, оның процентінен пайда көреді. Жаңағы ауылдағы адамдардың өзінің банковский қызметтерінен алып отырған процентін өз күн өзі көріп кетеді. Өз күн көреді, бұл дұрыс емес, өзінің. Сонда олар банктың ставканы төмендетеді, чтобы оборот көбірек болсын деп. Мысалы, біздің жігіттер Австралияға барып келді. Австралияда 2% банк күніге үйге келеді дейді, бер алыңдар. Ешкім алмайды ферм. Ой, 2% дорого деп Австралия фермерлері алмайды екен. Мысалы, центр кредиттен бізде 2%-мен беретін болса, онда екі бетінен сүйіп тұрып алатын шығар. Жаңағы мал алам десең, вы о чем дейді ғой, орысша сөйлейтін қыздар, вы о чем? Что вы хотите купить? Корову? Ол түсінбейді ғой енді, оның бәрін түсіндіргенше залогқа не қоясың дейді. Залогқа ауылда тұрған ана үйіңді алып барып көрсетудің өзі бір сұмдық емес, апарудың өзі бір кредит керек болады. Соның бәрін түсіндіріп болғанша өте бір қиын нәрсе. Агробанк болғаннан кейін соған бейім адамдар отырады. Тақырыбы сол ауыл шаруашылығы болғандықтан олар жеңіл болады. Иә, фермерлер өзі сол банкқа ақшасын сақтайтын болады. Иә. Иә, олар тағы жаңа бас артық ақшасын фермерлердің онда тағы жұмсауға мүмкіндік туады ғой енді. Әртүрлі қаржы тетіктері пайда болады дейсіздер ғой. Ол фермерлер будет заинтересованы. Баяғыда совет үкіметі құлаған кезде ана коммерциялық банктар шықты ғой бірінші. Бүкіл Шевролден бастап там үлкен компаниялар бәрі соған ақшасын өткізді ғой. Коммерческий банк мынау банктан гөрі міне деп с ними легче разговаривать, ана мынау деген сияқты. Тура сол сияқты аграрный банк болса, фермердің бәрі сол сияқты ақшасын 5 теңге болса сол сияқты сақтайды. Негізі әке бұл әңгімелердің бәрін уже жауырған әңгімелерді айтып отырмыз, ешқандай жаңалық айтқанымыз жоқ. Неше жылдан бері айтып келе жатырмыз, ауыл шаруашылығынан айналысатын жігіттердің бәрі біледі. Бұдан біз айтқан әңгімеден жақсысын да айта алады, бірақ соны орындайтын министрлікке бір батыл адамдар керек па деп ойлаймын да. Жаңағы олар да біліп отыр. Ниет керек дейсіз. Ниет керек, сосын батыл-батыл қимылдар керек деп ойлаймын. Ана жақтан қорықтым, премьерден қорықтық, антикордан қорықтық, депутаттардан қорықтық емес. Біліп отырған нәрсесі, істеп отырған нәрсесінің дұрыс екенін біледі. Батыл қимыл жасап, дәкеңдер құдай берсе пенсияға шығып жатыр, дәкең сияқты специалистер көп. Солардың бір қасынан бір совет құрып қойып, осы кісілердің ақылдасып, сарапшылар, иә, сарапшылар. Әр саладан мына жылқы саласынан сондай сарапшылар құрып қою керек деген, алға қарай жылжуымыз керек қой. 30 жылдан бері енді қашанғы тұрақтап тұра береміз. Мысалға президент айтты октябрьде, адай жылқысын породаға шығарыңдар деді. Уже бір жыл болатын болды, әлі шешілген жоқ. Ол жұмыс шешілген жоқ. Министр айтады, береміз ендігі жылы, 24-ші жылы 601 миллион дайындап қойдық дейді. Ну, опять он лукавит. В чем лукавит? Министерство сельского хозяйства, он дайындап қойды. Бірақ президенттің указы бар, министерствоның сельское хозяйство төңірегіндегі біздің НИИ-ларды бәрін Миннаукаға беру.
Ол бізге пряник дайындап қойды. Бірақ біз оның баласы болмай, ертең кетеміз анаққа. Значит, ол прянікке біз жете алмай қаламыз, білмейді. Ол опять же просто әшін это халықтың жақсаттанып қалу. Соны басқа әңгіме жоқ бұл жерде. Чисто жақсаттанып қалу. Сол министрдің батыл қимылына қажет болып тұр ғой қазір. Басқа елдің бәрі түсінді, ауыл шаруашылығында пайда бар екенін, немен қалай айналысу керек екенін біледі. Ниеті түзу жігіттер көп, осылай-осылай болатын. Ауыл шаруашылығының батыл қимылы болып жататын болса, жаңа жер мәселесі, налог мәселесі, ауылдан түсіп жатқан налог бір болар болмас тиын нәрсе. Сол налог түгел алып тастаса да болатын еді. Сол налогты алып тастаса, елдер малының санын жасырмайтын еді. Жасырудың қажеті жоқ болады сол кезде. Малдың санын жасырмаса, демек біздегі анау түрлі аурулардың проблемасы өз-өзінен кетеді ғой. Ветеринария мәселесі де оң жолға қойылатын еді, иә? Сол налогтан қашып малдың санын жасырады. Жаңағы жер көп, малым сыймайды дейді. Жер жасыра алмайды ғой енді. Көп жер жатыр, бірақ менің малым сыймайды деп жатады. Жаңағы аз ғана мал неге сыймайды десең, заңдылық статистика дұрыс емес біздің жаңағы. Қағаз жүзінде мал аз, іс жүзінде малы көп. Мал көп. Иә. Шынымен де керек аралықтар көп. Егер айта берсек, әңгіме де көп. Мынау ауыл шаруашылығы Авгийдің ат қорасы секілді дүние болып кетті. Бұл жерде түбімен, түгелімен қопармаса бұл мәселе шешу қиын секілді. Бірақ дегенмен де ең бастысы ниетте ғой. Бүгінгі бағдарламамызда түйіндейтін болсақ, менің есіме бір үлкен кәсіпкер ағамызбен болған әңгімеге түсіп отыр. Ұзақ жыл Израильде дәл осы аграрлық саланы зерттеген кезде сонда ол кісі мынаны байқапты. Қарапайым Израиль еврей фермерінің үйінде тұрады. Алақандай ғана жері бар, бірақ оның био тыңайтқыш өндіретін аппарат тұр. Ондай аппарат өте қымбат тұрады. Және анандай алақандай жерінде өсірген өніміне ондай аппарат сатып ала алмайтынын тағы да түсінді. Сосын жаңа сұрайды, бұны қалай алдың, қандай жолмен алдың, не істедің деп. Біраз уақыт жүреді, айтпай жүреді, кейін бірақ айтады. Айтқан кезде былай жауап берді фермер. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Гитлер мақсатына жету үшін, жеңіске жету үшін не істеді деп маған сұрақ қойды деді. Не істеді? Гитлер мақсатына жету үшін немістің солдаттары мен офицерлеріне тегін танк берді, тегін ұшақ берді, тегін зеңбірек берді, тегін автомат берді. Сол секілді Израиль үкіметі маған мына дүниені тегін берді. Бірақ оның сұрауы бар. Жаңағы 3 жыл сайын арнайы комиссия келіп тексереді. Егер ол құралды сіз мақсатына орай дұрыс пайдаланып отырсаңыз, сізбен келісімшартты ары қарай жалғастырады. Егер дұрыс пайдаланбасаңыз, сізден алып қояды, өзгесіне береді. Бұдан оның нәтижесінде Израиль шөл далада отырған Израиль төңірегіндегі тіпті Нілдің жағасында отырған, шырайлы алқапта отырған Египетке көкөніс сатады, жеміс сатады. Ал бізде Қазақстанның аграрлық әлеуеті деген өте орасан зор ғой. Академик Қазақстанға емес, Ресей, Украина ғылым академиясының академигі, көптеген бидай сорттарының авторы Рахым Оразалиновтың айтқан сөзі бар еді. Қазақстанның бидайдан ғана әлеуеті потенциалы 50 миллион тонна деп. Біз бір жылда 16 миллион тонна астық жинасақ, бөркімізді аспанға лақтырамыз, миллиард пұт жинадық. Ал біздің потенциалымыз 50 миллион тонна деген кезде мен де жағамды ұстаған. Оған жете алмай жатқан дүниеміз, яғни біз бүгін күні бойы айтқан әңгімеміз бұл тұқым сапасы мәселесі, жерді дұрыс өңдеу, тыңайтқыш мәселесі, инновацияны қосу және оны өткізу, лайықты бағаға сату деген мәселелер ғой шешілмей отырған. Мал шаруашылығындағы да жағдай осындай. Демек, сіздер айтқандай расымен де бұл салаға мемлекеттің оң көзқарасы керек. Мемлекет фермерге мал өсіріп отырған, егін егіп отырған фермерге тегін қолдау берсе, ертеңінде ол қолдауы екі есе қайтады ғой. Оған келісесіздер, иә? Қолдау да әділетті берсе. Қолдау және әділетті болса, ешкімді ала алмай дейсіз ғой. Жақсы, бүгін студиямызға келіп ой бөліскендеріңізге, пікір алмасқандарыңызға көп рахмет. Бүгінгі тақырыбымыз осымен тәмам. Құрметті көрермен, бұл келелі мәселеге қатысты ойларыңызды төменде пікір ретінде жаза кетулеріңізді сұраймыз. Ал арнамызды қолдағыңыз келсе, оның ең төте жолы әрине арнамызға жазылу,
лайк басу, сілтемесін тарату, алдағы қызық тақырыптан құр қалмайын десеңіз, қоңырауды баса кетіңіз. Әңгімеміз бүгінге тамам. Өзіңізді және адамгершілігіңізді сақтаңыз.